Майлықожаның қызбен айтысын айтты. О, көшір анан. Көшір анан. Майлықожа қожа термесін жақсы өсиет термесі бар, домбыра тартатындардың барлығы жаттап алып айтып жүреді. Өсиеті жақсы. Асылхан Оспанұлы деген ағамыз бар онда. Құрдасы бар екен. Майлеке сіздің жеңілген адамыңыз болды ма? Сөзден не қара сөзден не өлеңнен деп. Ай, мен де Құдайдың пендесі емессің ба? Қазақтың қара думалақ қызынан бір емес екі рет сеңіздің. Айтшы дейді. Жоқ, айтпаймын. Неге? Саған айтсам жай жібересің. Қыздан жеңілгенімді айтқам. Ай, қыз жеңдің. Мен жеңілдім. Сенен сұрағаным қыз осы бір ауыз өлең ішкім жоқ қой, осы жерде қалсын деп ем. Қыз айтпады. Уәдасында тұрды. Айтқанда жайылып кететін. Бұған 7-8 жыл болды. Саған айтсам айтып жібересің, жай жібересің дейді ғой. Соны мына азанда келіп, олда бұлда айтпаймын дейді ғой құрдасы. Сөйде көрсен, мақұл айтпайтын екенсің, айтайын деп айтыпты. Үйленбей тұрғанымда сырдың жағасындағы ел Мыңжылқының жайлауына көшет, сіз білесіз. Сонда көшет, мен де еріп жүремін. Сау кесер, балаға ат қояр, шілдехана болады, барлығының ішінде болып өлең айтып жүрем дейді, Майлықожа. Келесі жылы үйленсін, келесі жылы сол бұлақты білем, бардым дейді. Барып ем, үйден шықты, бір қыз, бір келіншек дейді. Қыздың басында қызыл орамал, келіншектің басында ақ орамал. Бұлаққа келді, қабақ, ыдыс, қабақ деген ыдыс бар. Келіншектің қолында. Мен де шөлдеп барған бұяқтан келіншектің қолында қабақ болғаннан кейін келіншек су әперді. Сөйтсем, көріп тұрмын қыз, келіншектің қолында қабақты алды дейді. Қабақты алды дейді. Тоқта, қабақты алды келіншектің қолынан. Сөйтіп бұлақтың суына бір малып шайып тастады. Екінші рет малып алып қожаға берді. Қожа сіміріп жақындаған уақытта қыздың айтып атқаны. Қабақпен су әпердім, малып алып, сөйлеші енді қожа қанып алып, қыз тұрғанда қатынға су әпер деп қатынға қалып суға қалып алып.